Баршаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге оңай әрі дәмді болып дайындалатын қаймақтан жасалған пирогтың рецептісін бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Пирогтың құрамына қант, жұмыртқа, ұн, қопсытқыш және қаймақ керек. Ыдысымызға жұмыртқа мен қантты салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Содан соң қаймақты салып, оны да араластырамыз. Ұнымызға қопсытқышты салып, екеуін араластырып қоямыз. Қаймақты массамызға електен өткізіп, ұнымызды қосамыз. Бір келкі сұйық масса болғанша жақсылап араластырамыз. Өзіңіздің қалауыңызша жаңғақ қоссаңыз болады, бірақ ол міндетті емес. Табамызға пергамент қағазын орналастырып, дайын болған массамызды құямыз. Мендегі таба 22 диаметрлі форма. Пирогымыз бір келкі пісу үшін табамызды осылай бір-екі рет сілкіп аламыз. 180 градус қызып тұрған пеште 20-30 минут пісіріп аламыз. Пирогты толық суытқан соң формадан босатамыз. Мен пирогтың бетіне қант ұнтағын септім. Ол бірақ міндетті емес. Қаймақтан жасалған пирогымыз өте дәмді, жұмсақ болып шықты. Шаймен ішкенге өте дәмді болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыларыңызды қуантыңыздар. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.